1-ші қазан халықаралық қарттар күні. Қазыналы қарияларға құрмет көрсету бүгінгі ұрпақтың басты міндеті. Ел үшін аянбай тер төккен зейнеткерлердің қажырлы еңбегі жастарға үлгі, кейінгілерге өнеге. Осындай еңбек ардагерлерімен әріптесім Нұрлыбек Бағыт тілдесіп қайтқан болатын. Бүгінде облыста 63 мыңға жуық зейнеткер, оның ішінде 2079 ардагер бар. Олар 2-ші дүниежүзілік соғыс кезіндегі концлагер тұтқындары, тыл еңбеккерлері мен Ауған соғысының ардагерлері сынды әртүрлі санаттарға бөлінеді. Қарияларға жыл сайын түрлі әлеуметтік көмектер көрсетілуде. Биыл да мерекеге орай осындай жандарға қолдау білдірілді. Сондай-ақ жалпы зейнеткерлерге арналған қайырымдылық айы да жарияланды. Мақсат жалғызбасты аз қамтылған қарттарға материалдық көмек көрсету. Оларға мынау әлеуметтік басқарма, одандағы басқармалар жаңағы, олардың бәріне жаңағы тиісті материалдық көмектер көрсетіп, азықтық себептерін тапсырады. Сонда қазір облыста бізде 63 мыңға жуық зейнеткер бар. Жалпы облыста қазір бұл қайырымдылық айын өткізу жөнінде шаралар жүзеге асып жатыр деп айтуға болады. Қосыбек Рызағалиев кәсіппен ғылымды қатар алып жүрген азамат, ауыл шаруашылығы саласының ардагері. Ол еліміздің агроөнеркәсіп кешенін дамытуға зор үлесін қосқан ғалым. Сондай-ақ қазақтың Еділбай қойын әлемге танытқан, қазақ қой туралы жазған кітабы неміс, ағылшын, француз, испан, итальян, португал тілдеріне аударылған. Жаңа бірнеше ол менің қой тұқымдардың сүлесін шығардық, типін шығардық. Вот оның бәрі мысалы Құрманғазы ауданында, Сүйіндік ауданында жаңағы Сүйіндік типін шығардық. Еділбай қойын деген типін шығардық. Еділбай қой дейтін қазақтың қойы. Бұның шығарған халық. Қазақ халқының өзінің селекциясы арқылы шығарылған. Ауылдың, елдің мал шаруашылығының өркендеуіне, оның әлеуметтік экономикалық жағдайын еліміздің көтеруге, дамытуға осындай үлес қосылып жатыр. Бүгінде өңірде 150-ге жуық зейнеткер бос уақытын тиімді өткізу мақсатында арнайы үйірмелерге қатысады. Мұнда қариялар ән айту, спорт, шахмат, бассейн, атпен серуендеу, компьютерлік сауаттылықты арттыру секілді бағыттармен шұғылданады. Нұрлыбек Бағыт, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.